Мәскеу Киевке келіссөз жүргізуге делегациясын жіберуге дайын. Бұл туралы Ресей президентінің баспасөз хатшысы Дмитрий Песков мәлім етті. Оның айтуынша, бұл президент Владимир Зеленскийдің Украинаның бейтараптық мәртебесін талқылау туралы ұсынысына жауап. Сонымен қатар баспасөз хатшысы әскери операцияны Украинаны қарусыздандыру және әсіре ұлтшылдықты жою арқылы өзін-өзі жариялаған Луганск мен Донецк халықтық республикаларына көмек деп атады. Бұл бейтараптық мәртебенің ажырамас бөлігі деді Песков. Бұдан бөлек ресми Минск тараптарға келіссөз алаңын ұсынуға дайын екенін де жеткізді.